Ақмола облысында жыл басынан бері есірткімен тікелей қатысы бар 100-ден астам директор келді. Оңай олжаға құныққан адамдардан 77 келі есірткітекте заттар тәркіленген. Ақмола облыстық ішкі істер департаментінің мәліметі бойынша өңірдегі ахуал сын көтермейді. Қазір ел ішінде көкнар 2015 республикалық іс-шарасы жүріп жатқаны белгілі. Тәртіп сақшылары бір тәулікте екі қылмыстың бетін ашты. Есірткі саудасына ден қойған бір азамат тамаққа пайдаланатын көкнардан аса күшті апиын дайындап шығарған. Оны өзі қолданып қана қоймай, басқалармен де бөліскен. Қазіргі таңда облыс бойынша 843 адам есірткіге тәуелді болса, оның 43-і әйел азаматшалар. Тіпті ең тең жартысы кәмелетке де толмаған. Задержан 37-летний житель города Кокшетау. 37 жастағы Кокшетау қаласының азаматы өз үйін нашақорлар ордасына айналдырған. Өзі наркологиялық диспансерде есепке тұрғанына қарамастан, біз барғанда есірткіге елтіп алған анықталды. Тағы бір 27 жастағы азаматша нашаның соғына түсіп сәбиін ұмытқан. Жалпы шара барысында есірткіге қатысты 101 қылмыстық құқық бұзушылықтың беті ашылды.